Құрамда қаз майы бар препараттар зат алмасу процесін реттейді, иммунитетті нығайтып, терінің және липидті тосқауылдың су балансын қалпына келтіреді, қабыну және ауырсынуды жояды. Мамандар қаз майының денсаулыққа тигізер Видеоны бастамас бұрын қазақ тілді каналға қолдау білдіріп, лайк басып, өз пікірлеріңізді жазып, подписка жасауларыңызды сұраймын. Видео соңында қаз майының халық емінде қалай қолдану керектігі жайында айтатын боламын. Ертеректе ішімдік ішердің алдында шай қасық қаздың майын ішу арқылы асқазанды ішімдіктен зақымдамай, адам бойына токсиндердің таралуының алдын алуда қолданған. Қаз майы токсиндерді кетіреді, жаралар мен күйіктерді емдейді, пневмония мен суықты емдеуге көмектеседі. Өнімді қолдану көрсеткіштері: гинекологиялық проблемалар,